Қала келбеті бағдарламасының бүгінгі шығарылымда жылу жүйесіне қайта төлемді қалай жүргізуге болатыны жайында айтамыз. Ал келесі бөлімде өткен жылы шаһарымызға қосылған 27 елді мекенді орталықтандырылған су құбыры мен кәріз қызметіне қосу жұмыстары жайында сөз қозғаймыз. Жалпы оңтүстік шаһарымызда жылу маусымы қазан айының 15-нен бастап беріледі. Осы уақыттан бастап қала тұрғындары жылу жүйесіне үйінде орнатылған есептегіш арқылы төлем жүргізеді. Жылу беру маусымы қазан айы мен сәуір аралығын құрайды. Егер де үйдің жертөлесінде жалпы үйлік жылу есептегіш қондырғысы орнатылса, пәтер иесі нақты тұтынылған энергияға ғана ақы төлейді. Ал тұрғын үй аталған құрылғымен жабдықталмаса, жылу энергиясының құны пәтер ауданы арқылы есепке алынып шығарылады. Кейде тұтынушы жылу қуатына есептелінген шотқа келіспейтін тұсы да болады. Ол кезде тұрғын үй иесі жылу беру мекемесіне қайта есептеу жүргізуді талап ете алады. Перерасчеты за отопление делаются только в том случае. Жылу жүйесін қайта есептеу белгілі бір жағдайларда жүргізіледі. Егер де жылу элеваторында жылу желілері тиісті температура графигіне сәйкес келмесе, қайта есептеу жасалады. Яки жылумен қамтамасыз ететін мекеменің жіберілген олқылығы болса ғана жүргізіледі. Қоса кетсек, тұрғын үйдің инженерлік желілерінде апатты жағдай орын алса, тұтынушы ыстық суға және жылу қуатына қайта төлемді есептеуіне әбден болады. Одан бөлек көршісінің үйінде жылу жүйесі жарылып, немесе көршісі ескі батареясын жаңасына ауыстыру жұмыстарын жүргізсе, жылу мекемесіне жылу құнын қайта есептеуін сұрауға толық құқылы. Потери, случившиеся при возникновении аварии на сетях. Көпқабатты үй желілерінде апат орын ала қалған жағдайда тұрғындар тек төрағасының қатысуымен акт жасауы қажет. Сол кезде төтенше жағдай салдарынан болған шығын құны тұрғындарға бөлініп есептелінбейді. Айта кетерлігі, пәтер иелерінің бірі үй ішінде батарея ауыстыру кезінде жылу құбырының тіреушісіндегі суды ағызады. Сондықтан да жерге ағызылған су шығынын оның көршілері емес, өзі төлеуі тиіс. Енді жылу құнын қайта есептеу үшін не істеу қажет екендігін тарқатсақ, ол үшін тұтынушы пик басқару орнынан жылу қуатының тиісті деңгейде берілмегендігі көрсетілген акт көшірмесін алып, қайта есептеу жөніндегі өтінішпен Алматы жылу жүйесіне келуі қажет. Сондай-ақ өтінішті жылу мекемесінің ресми 3w.altas.kz сайтында қалдыруға да болады. Құрметті көрермен, егер де коммуналды шаруашылыққа байланысты толғандырған мәселелеріңіз болса, бағдарлама редакциясына 2-75-22-86 нөміріне хабарласыңыздар. Бүгінгі күні қаламыздағы тозығы жеткен құбырлардың үлесі азайып келеді. Бұрындары желілердің 80% жама-жама болса, қазірде ол көрсеткіш біршама қысқарып, 67% құрады. Бұған тиісті мекемелердің бірнеше жыл қатарынан желілерді жаңарту жұмыстарын жүйелі әрі жоспарлы түрде жүргізгені себеп болып отыр. Қазіргі кезде Алматы су холдингі шаһарымызға кірген 27 елді мекеннің барлығын орталықтандырылған су құбырына және кәріз жүйесіне қосу жолында келелі істер атқаруда. Әуезов және Алатау аудандарының ықшам аудандарының су магистральдік су құбырлар өткіздік. Енді былтыр Алатау ауданы мен Алатау ауданы ықшам аудандарына толығымен жобалар су құбырына және кәріз қызметіне жобалар жасалынған. Сол жасалған жобаларға сәйкес осы биыл келесі жылы құрылыс жұмыстары жасалынады. Толығымен ықшам аудандар қалалық су құбырымен қамтамасыз етіледі. Ал мегаполисте орын алатын су құбырларының апатын азайту мақсатында уәкілетті орын мамандары арнайы инвестициялық, тіпті әзірленген бірқатар мемлекеттік бағдарлама бойынша жұмыс істеп келеді. Нәтижесінде Алматыда соңғы 5 жылда жерасты желілерінде апат 34% азайған. Енді құзырлы мекеме алдында Наурызбай, Алатау аудандарын толығымен коммуналдық қызмет түрлерімен тиісті деңгейде қамтамасыз ету мәселесі тұр. 2-3 жылдың ішінде осы ықшам аудандар таза біздің сапалы сумен қамтамасыз етіледі. Құбырларды өткізу керек, жаңа қайнар көздерді жаңа іске қосу керек. Тағы да бірнеше жаңа шешілмеген мәселелер бар. Ол жаңа су құбырларды өткізетін инженерлік коридорлар жоқ. Яғни көшелері қызыл сызыққа көп үйлер өтіп кеткен, көшелері өте кен емес. Биыл желілерді ауыстыру жұмыстарының басты бөлігі Түрксіб және Жетісу аудандарында жүргізіледі. Себебі онда тартылған құбырлардың тозығы 80%. Нақтылай кетсек, қой жылы 10.2 шақырым су құбырын жаңғырту және 1.5 шақырым кәріз жүйесін жөндеу жұмыстары жүргізілмек.